Таразда ұлттық ұланның сарбазы өз-өзіне қол жұмсады. Мемлекет басшысы көкжайлау жобасымен айналысуға тыйым салды. Бас прокуратура Ермегаев ісі бойынша басталған тексеруді түсіндірді. Батыс Қазақстан облысында 132 жұмысшы адал еңбегінің ақысын ала алмай жүр. Елорда автобустарында бет әлпет арқылы төлем жасауға мүмкіндік тумақ. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтары студияда Рустам Байдәулет. Тараздағы ұлттық ұланның 55-13 әскери бөлімінде сарбаз суицид жасады. Үйіне оралуына небәрі 2 ай қалған 20 жастағы ақтөбелік жауынгердің мәйіті өзінің белдігіне асылған күйде табылыпты. Қазір бүкіл жағдайлар тексерілді. Ол біреумен конфликт болды ма, болған жоқ па, оны да тексереді. Біреу енді сол өз-өзіне қол жұмсауға итермеледі, ол да тексерілді. Бүкіл жағдайлар ең соңғы шешімді осы тергеу біткеннен кейін ғана белгілі болады. Болат Батырханның денесі әскери бөлімдегі екі ғимарат қуысындағы биік темірге асылған жерінен анықталған. Оның осы қадамға баруына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Денесінде бірде бір соққының ізі жоқ дейді әскерилер. Қазір тексеріс жүріп жатыр. Ал мәйітті нағашы ағасы ауылына бүгін таңда алып кетіпті. Болат Батырханды басшылығы ол үздік сарбаз болған дейді. Оның суреті мақтаулы жауынгерлердің қатарында тұр. Айта кетейік, әскери бөлімде бұған дейін де қайғылы жағдай болған. 3 жыл бұрын прапорщик қару-жарақ қоймасында өзінің табельдік тапаншасымен атылып өлген еді. Марқұмның жақындары оның суицид жасауына басшылық тарапынан жасалған қысым себеп деген болатын. Ал 20 жасында қыршын кеткен Болатқа әлімжеттік жасалды ма, жоқ па, оны тергеу орындары анықтайды. Ал өзінің 1,5 жастағы қызын өлім жетіп сабаған британ азаматы жазасын Қазақстанда өтейді. Бұл туралы заңгерлер мәлімдеді. Күдікті қылмысты Қазақстанда жасағандықтан оның соты Қазақстанда болады. Шетелдік азамат өз еліне яки Ұлыбританияға экстрадицияланса да, оған Қазақстанда тағылған айып шешілмейді. Қазақстан қылмыстық кодексінің 99-шы бабы, 2-ші бөлімі, 3-ші тармағы бойынша күдікті 15 жылдан 25 жылға дейін, не болмаса 25 жылдан өмір бойына дейін бас бостандығынан дейін арылуы мүмкін. Егер екі ел арасында экстрадиция бойынша халықаралық келісім болса ғана, британ азамат өз еліндегі билік қолына өтеді. Егер Қазақстан мен Ұлыбритания арасында халықаралық келісім болса ғана, ол азамат Ұлыбританияға кетеді. Олай болмаса, Британия билігі біздің бас прокуратура арқылы өзара келісімге келіп, айыптыны өз елдеріне алдыруы мүмкін. Ал басқа жағдайларда кез келген қылмыскер жазасын Қазақстанда өтейтін болады. Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнзоровқа қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Мұндай шешімді еліміздің бас прокуратурасы шығарды. Себебі тергеу барысында заң бұзушылық әрекеттері анықталмаған. Бұған Бағдат Мәнзоровтың үстінен қылмыстық іс қозғалғаны туралы ақпаратты сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов мәлімдеген. Алайда ұлттық бюро өкілдері нақты қандай айып тағылғанын жарияламаған болатын. Бірақ әлеуметтік желілерде Мәнзоровтың алаяқтық фактісі бойынша күдікке ілінгенін растайтын құжат тарап кеткен еді. 57 жастағы Бағдат Мәнзоров Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың орынбасары болып, 2 ай бұрын ғана тағайындалған. Оған дейін 9 жыл Алматы қаласының Алатау ауданын басқарған. Былтыр осы қаланың құрылысты басқару басқармасына батып қалған. Себебі тапсырыс беруші компания мен мердігер 30 миллион долларға шарт жасасқанымен келісілген соманың 3 миллион 800 мың доллары ғана берілген. Еске салсам, аймақтағы Теректі ауданының Алғабас ауылында мұнай зауытының құрылысы биылғы сәуірде басталған. Бұл осы өңірдегі шетел капиталы бар, жалпы құны 420 миллион долларды құрайтын аса ірі инвестициялық жоба. Бірайдың үстіне шығып кетті уже, коллективный письмо жазды. Жоқ, жауап жоқ. Ешқандай реакция жоқ, ешқай жерде. Айким прокуратура білмейміз, ешкімнен ешқандай не жоқ, потому что біздер ештеңе білмейміз, сондықтан да уже біз өзіміз білейік, информация білейік. Тапсырыс беруші тараптың өкілі болса, қазіргі таңда атқарылған жұмыс үшін 2 миллиард 600 миллион теңге төленгенін айтуда. Ал өтелмеген сома 15 миллион теңге. Оны қазан айының соңына дейін береміз деп ант су ішуде. Бас мердігер болса, прокуратураға арызданған. Енді мәселені құқық қорғау органы шешпек. Арызды қалдырасыз. Сосын арамыздан бәрі жүгіру үшін шаруа бәрі құшау.
На данный момент мы расторгли контакт с этой компанией. Біз қазір құрылыс компаниямен келісім шартты бұздық. Олар келісілген жұмысты орындамай отыр. Ал Евростандарт компаниясының басшылығы Нұрсултан қаласында орналасқандығы да қиындық тудыруда. Қазір бізде істі сот қарасын дедік. Жақында мәселе шешілет деп ойлайым. Қасым-Жомарт Тоқаев көкжайлау жобасына тыйым салды. Бұл туралы мемлекет басшысы Алматыға жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Осылайша қоғамдық резонансқа айналған даулы мәселенің нүктесі қойылды. Алматы билігімен кездескен президент көкжайлаудан өзге де бірқатар экологиялық проблемаға тоқталды. Мегаполистің қоқысқа толып бара жатқанында сынғалды. Толығырақ әріптесім Жәния Әбдібек тарқатады. Алматылық Ажар Жандосова бастаған қоғам белсенділері көкжайлау жобасына 2002 жылдан бастап қарсылық танытып келген. Қазіргі таңда еріктілердің қатары 50 мың адамға жетеді. Олардың көздегені көкжайлау шатқалының түртілмеген табиғатын саф күйінде сақтап қалу болатын. Осы мақсатта бірнеше қоғамдық тыңдаулар өткізіп сотқа да жүгінген. Белсенділердің айтуынша, президенттің аталған жобаға тыйым салу туралы шешімі күтпеген жайт болды. Сегодня произошло удивительное событие, уникальное событие, долгожданное. Бүгін біз үшін ғажап күн болды. Бұл күнді көп күттік. Бірақ күтпеген жерден президент жобаға тыйым салды. Қоғам белсенділері өздерінің діттеген мақсатына жетті. Бұл еліміздегі өркениеттілікті көрсетеді. Яғни қоғам белсенділері мен мамандардың пікірлері ескерілді. Біз өте қуаныштымыз. Көкжайлау Алматыны таза ауамен қамтамасыз етіп отырған терезе іспетті. Алайда 2000 жылдары Алматының туристік әлеуетін арттыру үшін мұнда тау шаңғы курортын салу туралы жоба басталған. Бірақ қоғам наразы болғандықтан бірнеше рет кейінге шегерілді. Соңғы жолы 2020-2022 жылдарға жоспарланған болатын. Жобаның сметалық құжаттары бойынша оған 600 мың доллар қаражат тартылуы тиіс еді. Бірақ президент бүгін курорт керек емес деп кесіп айтты. Необходимо провести инвентаризацию природоохранных зон. Табиғи аймақтарды ретке келтіруді тапсырамын. Қайтадан көкжайлау мәселесіне оралмас үшін мен бүгін осы жобамен айналысуға тыйым саламын. Яғни көкжайлау таушаңғы курорты жобасымен айналысуға. Ол бізге керек емес. Бұдан бөлек президент Алматының ақсап тұрған экологиялық ахуалын жіпке тізіп берді. Атап айтқанда шаһар маңындағы демалыс және туризм орындарының санитарлық жағдайын сынға алды. Үлкен Алматы көлі, Медеу және басқа да демалыс орындарына қоқыс тастау әдеттегі жағдайға айналды. Тек ағымдағы жылдың өзінде әкімдік 86 қоқыс алаңын анықтады. Оның 55-і әлі жойылмаған. Осы ретте Тоқаев қала билігіне қоқысты қайта өңдеу жүйесін реттеуді тапсырды. Ал Көктөбеде қалып қойған көшеттер үшін қала әкімінің орынбасары Ерлан Қожағапановқа сөгіс жариялады. Дерево – это ведь достояние и города, и всего нашего народа. Ағаш қаланың да бүкіл халықтың да нығметі. Бүйтуге болмайды. Көптеген көшеттің Көктөбенің баурайында қалдырғаны ешбір сын көтермейді. Қайрымды істің бұчты шықты. Сондықтан әкімнің бірінші орынбасары Ерлан Қожағапановқа сөгіс жариялаймын. Істі бастадың ба, бітіру керек. Қолынан келмейтін іске араласпа. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев болса, экологиялық проблеманың түп тамырмен күресуді ұсынды. Дәлірек айтсақ, ауаны ластайтын екінші жылу электростанциясын түгелдей газға өткізу керектігін алға тартты. Дегенмен бұл мәселеге президенттің өз араласып, Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорына жұмысты жылдамдатуға ықпал етуді сұрады. Дать поручение Самұрық Қазына решить этот вопрос положительно и оперативно. Қазіргі уақытта Самұрық-энерго қолданыстағы станцияны газға ауыстыруды көздейтін техникалық экономикалық негіздеме әзірлеуде. Осы жобаның әлеуметтік маңызын ескере отырып, Самұрық-қазынаға барлық процедураларды тездетуді тапсыруыңызды сұраймын. Оңтүстік Астанада 2018 жылы қоршаған ортаға шығарылған зиянды заттардың көлемі 123 мың тоннаны құраған. Оның ішінде аталған станцияның үлесі 27% болды. Қала әкімінің айтуынша, жобаны іске асыру арқылы атмосферадағы зиянды шығындылардың үлесін 17 есе азайтуға болады. Және Әбдібек, Нұрлан Ақынбаев, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан. Осы орайда айта кетейін, қала тұрғындарының басым бөлігі президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың көкжайлауға қатысты шешіміне дән риза. Көкжайлаудың көсегесін курорт салып көгерткеннен көрі сол жердегі ағаштарды аман алып қалғанымыз абзал, дейді олар. Енді тауға бір нәрсе салуға мен қарсым. Неге? Тау таза тұру керек. Тау біздің Алматының енді тынысы ғой. Против, конечно. Почему? Потому что нужно защищать природу, а не строить здания. Если это вредит кому-то, то не против, конечно, а если не вредит, я не знаю про что, просто я не в курсе про это.
Алматыда өткен жиында экологиялық ахуал мен қатар өрши түскен жемқорлық мәселесі де талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзінше мегаполисте бизнес жақсы дамыған. Халықтың 60% кәсіпорындарда жұмыс істейді. Бірақ кәсіпкерлікке коррупция кедергі келтіруде. Сондықтан президент негізсіз тексерулерді азайтуды тапсырды. Тоқаев қаладағы қылмыс мәселесіне де тоқталды. Атап айтқанда, ішімдік немесе есірткі қолданып, көлікке отырған жүргізушілерді қатаң жазалауды ұсынды. Түрмеге отырғызып, транспортын тәркілеп, көлік жүргізу құқығынан өмір бойына айыру керектігін де айтты. Президенттің айтуынша, Алматы тұрғындар мен қонақтар үшін қауіпсіз қалаға айналуы қажет. К сожалению, Алматы занимает первое место по стране по уровню преступности, хотя... Өкінішке қарай, Алматы қылмыс деңгейі бойынша елімізде бірінші орында тұр. Бұл жерде ұсақ құқық бұзушылықтар ұрлық пен бұзақылықтың үлесі басым. Олардың көптігі соншалық, қала тұрғындары бұл жағдайды қылмыс жайлап алғандай қабылдайды. Бұл қала тұрғындарын толғандыратын басты мәселелердің бірі. Тоқаевтың мәлімдемесінен кейін шұғыл іске кіріскен ішкі істер министрлігі ішімдік ішіп, көлік тізгіндеген жүргізушіні куәлігінен өмір бойына айыруды заңға енгізуді қарастырып жатқандарын хабарлады. Ал қоғамдық көліктерді көбейту Алматыдағы ұзын-сонар кептелістерді шешудің бір жолы. Аталған проблема жолдарды қайта құру және кеңейту арқылы ғана емес. Сонымен қатар перспективалы көлікті дамыту арқылы шешілуі тиіс деді мемлекет басшысы. Мәселен, метро желілері санының артуы қажет. Сондай-ақ қалаға жақын аудандарды байланыстыратын қоғамдық көлікті дамыту керек деді Тоқаев. Бұдан бөлек президенттің келтірген статистикасына сәйкес, қала көшелерінде 700 мыңға жуық көлік жүреді. Ал күн сайын қалаға 200 мыңнан астам автокөлік Қаскелен, Қапшағай, Талғар және Құлжа тасжолы арқылы кіреді екен. Бұл Алматының кіреберісінде әсіресе таңғы уақытта кептеліс тудырады дейді мемлекет басшысы. Айта кету керек, қаладағы қоғамдық көліктермен күніне 1 миллион жолаушы тасымалданады екен. Осы тұста трамвайлардың болғаны жақсы болар еді, деді президент. Трамвайларды тоқтату меніңше екі-үшті шешім болды. Рельстерді жөндеуден өткізіп, трамвай парктерін жаңартып, трамвайларды қалдыру керек еді. Көліктің бұл түрі Еуропаның көптеген қаласында кеңінен қолданылып жүр. Бұл шешімді қаланың арнайы мамандарымен және қоғам өкілдерімен ақылдасу керегін айқын көрсетті. 2022 жылға қарай Алматыны айналып өтетін темір жол салынады. Құрылыс жұмыстары жаңа жылда басталады. Ол мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүргізілмек. Өйткені Алматы станциясы арқылы Қытай мен Орта Азия елдеріне қарай өтетін жүк транзиті 20%-ға өскен. Жоспар бойынша 2025 жылға қарай транзит көлемі 17 миллион тоннаға жетуі тиіс. Ал жаңа темір жолдың салынуы бекеттің жүктемесін 40%-ға азайтып, тасымалдау уақытын да 2 күнге дейін қысқартуға мүмкіндік береді. Бұған қоса қала маңынан орталыққа қатынайтын көлік ағынын азайту үшін де темір жол пайдаланылмақ. Үкіметтен осы маңызды қоғамдық жобаны бастауға қолдау білдіріп, оның кезең-кезеңмен іске асуына ықпал етуді сұраймыз. Алматы Ұзынағаш бағыты бойынша бірнеше электр темір жол рейсі қосылды. Жаңа жылдан бастап Қапшағай бағытын қосамыз. Құрылыс жұмыстарын желеу етіп, тарихи нысандардың күрелуіне байланысты да президент пікір білдірді. Қасым-Жомарт Тоқаев алматылық ретінде Абылай хан көшесіндегі тарихи ғимараттың орнында үлкен тұрғын үйдің бой көтергеніне келіспейтінін айтты. Сонымен қатар Алатау кинотеатр ғимаратын күреудің не қажеті бар еді, деді Тоқаев. Осылайша мемлекет басшысы Алматының орталығынан тығыз құрылысқа тыйым салынуы керектігін айтты. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев Алматыдағы шағын және орта бизнестің әлеуетінде ерекше атап өтті. Сандарды сөйлеткен президент Алматыдағы жалпы өңірлік өнімнің 45%-ын және салықтың 60%-ын мегаполистегі шағын және орта бизнес құрайды, деді Тоқаев. Дәл осы сегмент жұмысшы халықтың 60%-ын жұмыспен қамтып отыр. Әйтсе де бұл сегментте проблемалар жоқ емес дейді. Мәселен, президент кәсіпкерлер арасында жүргізілген сауалнама бойынша жергілікті атқарушы билік органдарының халыққа қызмет көрсетуі бойынша Алматы 14-ші орынға жайғасқанын айтты. Сондай-ақ жиында Қазақстан президенті Алматы қаласындағы бизнес ахуалды жақсарту және оның инвестициялық тартымдылығын арттыру жөніндегі жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Егер біз еліміздегі ірі қалалардың жалпы еліміздің инвестициялық және туристік тартымдылығын шынымен арттырғымыз келсе, жуық арада шетелдіктерді көші-қон полициясы органдарына міндетті тіркеу сияқты анахронизмнен құтылу керек.
Президент Алматыдағы балалар үйінің 12 тәрбиеленушісіне пәтер кілтін өз қолымен табыстады. Қасым Жомарт Тоқаевқа жастарды жаңа қоныстарымен құттықтап, баспана мәселесі әрдайым мемлекеттің назарында болатынын айтты. Жалпы Алматы қаласының Көкқайнар ықшам ауданында нұрлы жер бағдарламасы бойынша баспанаға мұқтаж осында 51 азаматқа тұрғын үй салынып жатыр. Жалғастырамыз. Қазақстан 2025 жылға дейін Ресеймен бензин бағасын сәйкестендіріп бітуі тиіс. Бүгін үкімет қабырғасында энергетика министрі Қанат Бозымбаев осылай деді. Себебі бұған дейін Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасында мұнай мен мұнай өнімдері және электр энергиясын ортақ нарыққа кіргізу шешімі бекітілген. Регламент қазірден бастап орындала бастауы тиіс. Сондықтан үкімет баға саясатын біртіндеп көтеру шарасын қолға алады. Бірақ өткен аптада энергетика министрі бензин бағасының жыл соңына дейін қымбаттамайтынын айтып ескерткен болатын. Дегенмен 2020 жылы өзгеріс болып қалуы әбден мүмкін. Әйтпесе Қазақстанның арзан бензинін сырттан келіп тонналап құйып әкетіп жатқан көліктердің қарасы қаптап кеткен. Қазір Ресеймен арадағы бензин бағасының айырмашылығы литріне 100 теңгені құрайды. Ресеймен баға теңестіру ол бір күндік, бір жылдық жағдай емес. Ресеймен бір нарыққа кіреміз, бір нарық болады деп, сонда келісім шартқа баяғыда қол қойылған Еуразиялық одақта. Сондықтан Ресей, Қырғызстан, Армения, Беларусия сияқты Қазақстан бір нарық болады, бірақ ол 2025 жылда болады. Қазақстандықтарға зейнетақы жинақтарын басқаруға рұқсат берілмек. Болжам бойынша нарықта шетелдік немесе қазақстандық бірнеше компания болуы мүмкін. Жинағы бар адамдар ақшаларын сол жерге белгілі бір мерзімге салып келісім шарт жасасады. Яғни жинағын инвестициялайды, айналымдағы ақша жай жатпай жұмыс істейді. Ескерте кететін тағы бір жайт, зейнетақы жинағына үкімет емес, жеке тұлғаның өзі жауапты болады. Әрі тұрғындарға таңдау еркі берілмек. Еске сала кетсе, мемлекет басшысы 42-тің 2-сі күні зейнетақы қорындағы қаржыны баспана немесе білімге жұмсауға рұқсат берілуі тиіс деген еді. Министрліктің мамандары, ұлттық банктің мамандары, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мамандары және де жеке сарапшылар қатысып, осы сұрақты қарастырып, ұсыныстар енгізіліп жатыр. Қазіргі күнде қарқынды түрде талқылау жүріп жатыр. Қандай мүмкіншіліктері бар, қолдануға болады ма, қандай жолдармен қолдануға болады, соның болашақ мүмкіндіктерін шешім қабылданғаннан кейін жарияланатын болады. Бүгін сондай-ақ еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі өкілдері 6 миллион теңгеден астам салымы бар азаматтарға ғана пәтерге ақша алуына рұқсат етіледі деген ақпарға қатысты түсініктеме берді. Вице-министр Ахмади Сарбасовтың айтуынша, бұл зейнетақы қорының қоғамдық кеңесі тарапынан жасалған ұсыныстың бірі ғана. Сондықтан бұл нақты шешім емес. Президент тапсырмасы бойынша түпкілікті ұйғарым жылдың соңына дейін жасалып бітуі тиіс. Бүгінде зейнетақы қорында қарттығына деп азаматтар тарапынан ашылған 10 миллион 576 023 шот бар екен. Онда 10,4 триллион теңге жиналып тұр. 365 инфа ақпараттық агенттігінің есебі бойынша соның тек 11 мыңнан астамы ғана өз салымын алуына мүмкіндік бар. Расчеты велись единым накопитель пенсионный фонд. Иә, бұл есепті бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қоғамдық кеңесі есептеп шығарған. Бірден айтайын, бұл ұсыныс қана. Тағы бірнеше ұсыныстар беріліп жатыр. Мұның барлығы әйел адам мен ерлердің еңбек өтілдері мен жинақтары жеке-жеке есептеледі. Нақты механизм көрсетілген құжаттың жылдың соңында таныстырамыз. Центр кредит пен Еуропалық қайта құру және даму банкі тәуекелдерге қатысты келісім бекітті. Мәміле бойынша, егер қарыз алушының несиені төлеу кезінде қиындықтары туындаса, халықаралық қаржы институты оның өз мойнына алады. Ал кепілдендірілген несие сомасы 20 миллион долларды құрауы мүмкін. Айта кетейік, мұндай қадам елімізде алғаш рет жүзеге асырылып отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Центр кредит басшысы Ғалым Құсайынов пен Еуропалық даму банкінің Орталық Азия бойынша басқарушы директоры Бруно Балванере арнайы елордада жүздесті. Тараптар қауіп-қатердің алдын алуға қатысты бірегей келісімге қол қойды. Келісімге сәйкес енді Еуропалық қайта құру және даму банкі инвестицияланған жоба сомасының 50% дейін тәуекелдерді жабудың кепілі ретінде әрекет етеді.
Сіздер бизнесті 20 миллион долларға дейін қаржыландыра аласыздар. Егер клиенттеріңіз төлемеген жағдайда, қандайда бір тәуекелдерді жабу үшін бізден байланысқа шығуға мүмкіндік бар. Бұл капиталдарыңызды сақтауға көмектеседі. Алдағы уақытта шағын және орта бизнес саласында сіздерге қолдау білдіруге ниеттіміз. Бағдарлама аясында банк центрі кредиттен несие ала аласыз. Біз ААА рейтингісі бойынша жоғары мекеме болғандықтан кепіл болып қана қоймай, банк центрі кредитке қаржыландыру үшін оңтайлы баға формуласын таңдауға мүмкіндік береміз. Жаңа қаржыландыру бойынша орта және шағын бизнестің кез келген өкілі несие рәсімдей алады. Осы бағдарлама негізінде қарыз алғандар бірінші дәрежелі клиент боп саналады. Это все зависит индивидуально от проекта. Мұның бәрі жобаға несиені қандай мақсатқа алады, соған байланысты. Инвестициялық немесе айналым капитал үшін бе? Оған қоса ол қандай бағдарламаға байланысты болады. Оның қай бағдарламаға қатысқысы келетіне орай мөлшерлемелер 7%-дан 14-15%-ға дейін өзгеруі мүмкін. Сондай қосалқы қарыз алушыларға бизнес жоспар құруға және кеңес беру қызметіне жүгінуге техникалық қолдау көрсетіледі. Банк басшылығының сөзінше осылайша серіктестік жаңа деңгейге көтеріліп отыр. Арай Сүгірбай, Әлібей Жүніс, Атамекен бизнес арнасы. Бүгінде бір терезе қағидаты бойынша көрсетілетін мемлекеттік қызметтер енді бір өтініш ережесімен жүзеге аспақ. Аталған заң жобасы Сенаттың комитетінде қаралып, жалпы отырысқа жолданды. Оған сәйкес бала туғаннан кейінгі 5 мемлекеттік қызмет түрімен зейнет жасындағылардың рәсімдейтін құжаттарын бір хабарлама арқылы ғана іске асыру көзделген. Сенатқа заңды алып келген мәжіліс депутаты Майра Айсинаның айтуынша, 55 қызметті 21 композиттік қызметке біріктіру жоспарланған. Жалпы 6 кодекс пен 41 заңға өзгеріс енгізілмек. 38 мемлекеттік қызмет бойынша мына құжаттар да үнемделеді және мына мерзімдер де үнемделеді. Нақтылап айтсақ, мына 19 мемлекеттік қызмет бойынша үнемделетін күн 178 күнде енді шамамен. Аталған заң жобасының бизнеске де берері бар. Мәселен, бүгінде кәсіпкерлікті тіркеу өтініш берілген күннен бастап бір күннің ішінде рәсімделсе, құжат қабылданса, оны бір сағатта іске асыру мүмкін болмақ. Жалпы президенттің тапсырмасына сәйкес, аталған заң қабылданса, мемлекеттік қызметтің барлығын электронды жүйеге көшіру мүмкін болмақ. Бірыңғай тізілімдегі мемлекеттік қызмет көрсетудің саны жыл санап артып келеді. Қазір 740 болса, соның 72% электронды түрде көрсетіледі. Жыл соңына дейін оны 80%-ға, ал келер жылы 90%-ға жеткіземіз деп көзделген. Ол үшін аталған мәселе заң шеңберінде бекітілу керек. Сондықтан аталған заң жобасын қолдауға тиіспіз деп ойлаймын. Бет әлпетіңіз арқылы қоғамдық көліктерде төлем жасау. Бұл қалай деп таңғалуыңыз мүмкін. Енді елорда автобустарына кіре бергенде қалтаңызды ақша іздеп емес, немесе көлік картасын әуре болмайсыз деп. Бар болғаны камераға бір қарасаңыз әпсәтте жолақы есептеледі. Мұндай бірегей жоба әзірге іске қосыла қойған жоқ, тек сынақтан өтіп жатыр. Десе де бұған қатысты біраз сұрақтар туындауда. Жоба жөнінде тілшіміздің материалынан білейік. Автобусқа кірген бетте әмияныңызды ұмытып кеткеніңіз есіңізге түссе, телефоныңыздың қуаты таусылып қалса, болмаса, төлем картаңыз болмаса, қапа болмаңыз. Сіз мына бет әлпетіңіз арқылы төлем жасай аласыз. Бұл қалай мүмкін болмақ? FacePay деп аталатын жүйеге тіркелу үшін Telegram-ды ашып, жеке сәйкестендіру нөмірі мен банк картасының мәліметтерін теріп, селфиге түсіп жіберу қажет. Осыдан кейін жолаушы автобусқа кіріп камераға қараған бетте оның картасынан жолақысы алынады. Қазір бізде тест жүйесі бізде екі бағытта жүріп жатыр, яғни бұл 10-шы бағытта, яғни 5-шы бағытта жүріп жатыр. Біздің қазір уақытта программистер күні-түні жұмыс істеп, техникалық тұрғыдан қазір қарастырып жатыр. Қанша бізге бұл камералар керек, жүйенің жәнде осыған связь дейді ғой, яғни оған байланысы мысалы қаншалықты керек, оның барлығын қазір тексеріп, одан кейін барып біз бір бағыт бойынша, яғни бір маршрут бойынша пилот жасаймыз. Жаңа тәсіл арқылы тек төлем алынып қана қоймай, ұрыларды да анықтауға мүмкіндік бар, дейді жоба авторлары. Егер іздеуде жүрген адам автобусға мінсе, бірден дабыл қағылады. Ол үшін азамат жөнінде толыққанды ақпарат емес, тек фотосурет болса жеткілікті. Мы планируем сотрудничество с правоохранительными органами. Осы мақсатта біз құқық қорғау органдарымен әріптестік орнатуды көздеп отырмыз. Серіктесіміз Астана ЛРТ елордадағы ішкі істер департаментімен ұрылар мен қылмыскерлерге қатысты ақпаратты алу және беру бойынша келісім жүргізетін болады.
Алайда сарапшылар мұнда жүйені еңізбес бұрын заңға жеттеп отыр. Себебі азаматтардың жеке ақпараты таралып кету ықтималдығы жоғары. Ондай жағдай тіпті президент сайлау кезінде де болған. Үкімет жағынан қазіргі негізі тәртіп дайырлау керек. Ол ақпаратты сақтау тәртібі, оның ақпарат таралған кезде штраф салу. Орталық сайлау комиссиясында Қазақстандағы азаматтардың 11 миллион азаматтың ақпарат таралды. Сондықтан жаңағы іс қозғалып ДВД-де Астана қаласында. Ол іс әлі тергеу жұмыста жүріп жатыр. 11 миллион бүкіл Қазақстан азаматтарының ақпарат таралғанына қарамастан, ол жаңағы директор емес, немесе жаңа орындаушылар жаңа штрафпен құтылып кетеді. Мен өз бетіммен жаңа бұл системаны әзірше мысалы пайдаланбайтын ем. Оған ыңғайлы болғаны қарамастан. Өйткені қазіргі кезде мен түсініксіз ол ақпарат қай жерде сақталады, қалай таралады. Десе де қазіргі таңда сынақтан өткізіліп жатқан жоба адамның жүзін жазбай танып жатыр. Яғни нәтиже жақсы. Ал мұнда жүйенің енгізілуіне қала тұрғындары қалай қарайды екен? Негізінде жақсы қараймын, бұл жағына неге десеңіздер, мысалы қазір көп адамдар жол ақысын төлемей қашып, или тығылып отырып. Инновационный қазір век же, енді соның бәрі дамып атса жақсы шығар. Қазір развитый Қазақстанда болады ғой, енді біз енді басқа қаладан келгендіктен енді бізде наличкамен төлегеннен кейін астан етпейміз билеттен. Не знаю, это как-то неправильно по этическим соображениям. Лучше бы по телефону или по карточкам, как есть. Мұндай жүйені қоғамдық көліктерге орнату үшін қанша қаражат жұмсалатын әзірге белгісіз. Белгілісі, жобаны жасауға 3 миллион доллар қаражат кеткен. Арай Сүгірбай, Ерзат Сайтхан, Атамекен бизнес арнасы. Ал хабарымыздың соңында әдеттегідей спорт жаңалықтары мен әріптесім Самат.